Елде эпидахвал күрделеніп, шекара жабылған сәттен бастап, ішкі өнеркәсіп өнімдерін өндіру көлемін арттыруға сұраныс туды. Әсіресе дәрі-дәрмекпен қорғаныс құралдарына, тыныс алу аппараттарына қажеттілік артты. Облыстағы бір ғана тыныс акционерлік қоғамының машина жасау кәсіпорны тәулігіне 25 мың. Наурыздан бері жалпы жиыны 2 миллионға жуық қорғаныс маскаларын өндірген. Осылайша Ақмола облысы маусым айынан бері негізгі өнеркәсіп салаларында ең жоғарғы өсім көрсеткен көш басындағы 4 облыстың бірі болып отыр. 2019 жылмен салыстырғанда Ақмола 5 бағыт бойынша оң нәтижеге қол жеткізді. Өнеркәсіп өнімін өндіру 6,8%-ке, яғни 732 миллиард теңгеге артқан. Ауыл шаруашылығы 18,1%-ке, теңгемен 509,7 миллиардқа көтерілген. Азық-түлік тауарлары айналымы 7,4%-ке артқан. Құрылыс жұмыстарының көлемі 10,6%-ке өскен, яғни 104 миллиард теңге құйылған. Оның 417,7 мың шаршы метрі баспана құрылысы. Бұл былтырғыдан 3,4%-ке жоғары. Облыс экономикасына 297,6 миллиард теңге инвестиция құйылған. Бұл былтырғыдан 23%-ке артық. Этому также способствовало. Өнеркәсіп өндірісінің өсуіне индустриялық-инновациялық дамудың мемлекеттік бағдарламасын іске асыру ықпал етті. 2019 жылы 4 миллиард теңгеге облыста 5 ірі жобаға қолдау көрсетілген болатын. Ағымдағы жылы осындай ірі жобаларды жүзеге асырудың екінші кезеңі жалғасатын болды. Бүгінгі таңда шағын және орта кәсіпкерлік саласында 45,6 мың субъект қызмет етеді. 9 жылдың торабындағы Ақмола облысы үшін сауда-саттық пен көлік қызметтері саласының маңызы зор. Алайда карантиндік шектеулердің салдарынан облыстағы осы қызмет көрсету салалары айтарлықтай зиян шекті. Карантиндік шектеулердің салдарынан облыстағы сауда-саттық айналымы 5%-ке, көлік қызметтері саласы 14%-ке дейін құлдыраған. Қыркүйекте көрсеткіштер іскерлік белсенділіктің жандануын көрсетті. Қызмет көрсету саласы қалпына келе бастады. Инфекция таралып, карантин енгізілгенде сұлулық салонын жауып, тұрақты табысынан айырылғандардың бірі Әсем Сүлейменова. Енді аяққа тұрып келе жатқан кәсіпкер карантин қайталанбас екен дейді. Үйде отырғанда 42,500 теңге алдық. 42 айынан бастап, біраз жақсы болып жатыр. Біртіндеп келіп жатыр клиенттер. Осылай жаппай бізді жақсы, осылай 42 айынан бастап қалай істеп жаттық. 90 айына дейін осылай жақсы жабылмай, жақсы жұмыс істеп жатса, табысымыз орнымызға келеді. Тыйын қыстау кезеңге қарамастан, халықтың екі қолына бір күрек тауып беру жіті назарда болған. Облыс аумағында биыл 20822 жаңа жұмыс орны құрылған. Оның 12483-і тұрақты жұмыс орны. Халықтың орташа жалақысы 23,5%-ке өсіп, 162,6 мың теңгені құрады. Жұмыссыздық деңгейі 4,9%-ке тұрақтаған. Осылайша астықты өңірдің экономикалық әл-ауқаты төтенше жағдайға бейімделіп, жалпы өңірлік өнім индексін 101,3%-ке жеткізіп отыр. Қазір жан басына шаққандағы жалпы өңірлік өнім 1105 теңгені құрап отыр. Айсәуле Сезбек, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.